Армысыздар, студияда Арай Алдоңғар. Қазанның 16-сы сенбіге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Синоптиктердің болжамынша, Қазақстанның солтүстік және орталық өңірлерінде алдағы демалыс күні ашық болғанмен суық. Күндіз плюс 7-10 градус, ал түнде минус 3-4 градус аяз. Көкшетауда күн ашық, ауа температурасы күндіз плюс 7 градус, түнде 0 градус. Қостанайда көшпелі бұлт шығады, күндіз плюс 10 градус, түнде плюс 1 градус. Петропавлда күн бұлтты, ауа температурасы күндіз плюс 5 градус, түнде 1 градус 0-ден жоғары. Павлодарда күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 3 градусты, түнде минус 4 градусты көрсетеді. Қарағандыда да күн райы ашық, күндіз плюс 7 градус, түнде 3 градус 0-ден төмен. Қазақстанның батысында күн ашық, әрі жылы. Ақтөбеде ауа температурасы күндіз плюс 13 градус, түнде плюс 1 градус. Оралда көшпелі бұлт шығады, аздап жаңбыр жауады. Сынап бағанасы күндіз плюс 14 градусты, түнде плюс 7 градусты көрсетеді. Атырауда күн ашық, күндіз 18 градус жылы, түнде плюс 6 градус. Ақтауда ауа температурасы күндіз плюс 18 градус, түнде 10 градус 0-ден жоғары. Еліміздің оңтүстік өңірлерінде күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 19-20 градусты, ал түнде 0-ден плюс 7 градусқа дейін көрсетеді. Түркістанда күн райы ашық, ауа температурасы күндіз плюс 19 градус, түнде плюс 7 градус. Қызылордада күндіз 16 градус жылы, түнде 7 градус 0-ден жоғары. Шымкентте сынап бағанасы күндіз плюс 20 градусты, түнде плюс 6 градусты көрсетеді. Таразда күндіз плюс 13 градус, түнде плюс 2 градус. Талдықорғанда күн ашық, ауа температурасы күндіз 16 градус жылы, түнде 0 градус. Шығыс Қазақстанда күн ашық, жауын шашынсыз. Өскеменде ауа температурасы күндіз плюс 10 градус, түнде минус 4 градус. Семейде күн суық, күндіз плюс 5 градус, түнде 4 градус 0-ден төмен. Әсем қала Алматыда күн райы ашық, ауа температурасы күндіз плюс 14 градус, түнде плюс 7 градус. Нұр-Султанда күн суық, жауын шашынсыз. Сынап бағанасы күндіз плюс 6 градусқа дейін көтерілсе, түнде минус 2 градусқа дейін төмендейді. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл күй мен зор денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңізді және жақындарыңызды қорғауға көмектеседі. Күз сайын біз жылу беру маусымын асыға күтеміз, бірақ неге әр айда жылудың бағасы әртүрлі болады? Көрші үйдің тұрғындары не үшін әртүрлі баға бойынша төлейді? Біріншіден, жылу энергиясының құны пәтердің шаршы көлеміне және даладағы температураға байланысты. Ауа температурасы неғұрлым төмен болса, жылу өндіру үшін соғұрлым көп гигакалорияға жет. Екіншіден, үйге ортақ есептеу құралдары орнатылған үйлерде жылу төлемін есептеу қатаң түрде тұтынылған жылу көлемі бойынша жүргізіледі. Есепке алу құралы жоқ үйлерде төлем құны 20%-ке дейін өсуі мүмкін. Сондай-ақ тұтынылатын энергия көрсеткіштерін дұрыс көрсету үшін аккредиттелген ұйымдардың көмегімен жылу есептегішке жоспарлы тексеру жүргізуді ұмытпаңыз. Көп пәтерлі үйде тұрсаңыз, жылу мәселесіне бейжай қарамағаның жөн. Өйткені бір терезенің не кіреберістегі есіктің ашық қалуы тұрғындарды артық төлем жасауға алып келеді. Әрбір тұтынушы жылы үйде тұруға және жылыту қызметтерінің құнының өзгеруіне әсер етуге құқылы.